Республикалық халықаралық фестивальдердің бірнеше мәрте жүлдегері атанған үлгілі қызғалдақтар би ансамблі көрермендеріне есептік концертін ұсынды. Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрында өткен шығармашылық кеште жасөспірімдер би арқылы түрлі тақырыптағы қойылымдарын паш етті. Қызғалдақтар би ансамблі 1994 жылы Райхан Көжекешеваның жетекшілігімен облыстық халық шығармашылығы орталығының жанынан құрылған. Мұнда қазір 100-ге жуық жас өспірім тәлім алуда. Ұлттық мәдениетіміздің дамуына сүбелі үлес қосқан өнер ұжымы 2006 жылы үлгілі атағына ие болды. Біз есеп беру кешін жыл сайын өткіземіз. Бұған дейін ұлттық билерді орындап жүрсек, бүгінгі концерттік бағдарламада көрермендерге би арқылы қысқы табиғат көрінісін жеткізбекпіз. Қыздарымыз әртүрлі қиял ғажайып ертегі кейіпкерлерін де сомдайды. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Ансамбль жетекшілері 5 жастан 18 жасқа дейінгі қыпша белділерді биге баулып, үлкен сахналарда өнер көрсетуіне жол ашып келеді. Болашағын бимен байланыстырған жас өспірімдердің бірі Ақбота Ағынғалиева. Тарихы бай ансамбль қатарына қабылданғанына биыл 8 жыл болыпты. 5 жасымыздан бастап, осы біздің жетекшіміз Райхан Сабировна бізді үнемі үйретті көптеген белдерге. Біз көбінесе халықтық белдерді белейміз. Және де біздер көптеген жарыстарға қатыстық, мысалға Мәскеуге бардық, жақында осы 2017-те болған экспоға бардық, сонда осы Батыс Қазақстан облысын атынан барып билеген болатынбыз. Аталған ансамбль Алматы қаласында өткен «Күз береке» атты республикалық байқауда бас жүлдеге ие болған еді. Ал Дағыстан елінде шымылдығы түрілген үшінші халықаралық фольклор және дәстүрлі мәдениет фестивалінде екінші орынды қанжығасына байлады. Құрылғанына ширек ғасыр болған ұжымға жайық жұртшылығының айтар алғысы зор. Бұл өнерменен кәдімгі қуаныштың, әннің, бидің ортасы болып тұр. Менің кішкентай ғана немерем, жиен немерем осыдан бір ай жарым бұрын әкеліп берген. Осы өнер саласына қарай икем болғаннан кейін енді қарап отырмын жаңа сахнада бір не бәрі бір ай жарымда балам сахнаға шығып кәдімгі өте сондай қиын-қиын комбинацияларды орындап жатыр. Яғни осы ансамбльдің еңбегі деп ойлаймын. Ұстаздарына көп рахмет. Қатты еңбектенген. Ансамбль жетекшілері ақпан айында кезекті шығармашылық кешін өткізуді жоспарлап отыр. Еркебұлан Смадияров, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.